Biz birgemiz degen qoldau sözün oran etken memleketi kizmetçiler jalgız ilikti karttardın jağdayın suradı. Kur kol bargan joq. Ramazan ayı qarsağında zeynetkerge kömek berdi. Esesine olardın batasın aldı. Bugün oblıs әкімі Оңдасын Оразалиннің бастауымен барлық мемлекеттік қызметкерлер өз ықтиярларымен Ақтөбеде тұратын жалғыз ілікті зейнеткерлерімізге арнап қайырымдылық шарасын өткізіп жатыр. Бұл мұқтаж жандардың тізімі әлеуметтік қызметкерлер арқылы анықталды. 100-ге жуық азық-түлік жәшіктері дайындалып таратылып жатыр. Қасиетті Рамазан айы қарсаңында барша мұсылмандар жақсылықпен жарысуға ұмтылып жатқанда бұл игі шараның маңызы зор. Азық-түлікке толы жәшікті көтерген мемлекеттік қызметшілер алдымен жалғыз басты қария Сәния Файзуллинаның үйіне беттеді. Здравствуйте, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Ал, келе жатқан Рамазан айы мерекесі құтты болсын. Пандемияға байланысты ешкімнің қалаға көшеге шыға алмайтыны белгілі. Магазиндердің көпшілігі жабық, уақытпенен жұмыс жасайды. Сондықтан облыс әкімінің бастауыменен Biz birgemiz akciyası, biz birgemiz sizlermen birge. Aman bolıңыздар, Kuday kuvvet bersin. Kiwana 80 жаста қаладағы Селмаш зауытында слесар болып жұмыс істеген. Сол жерден зейнеткерлікке шықты. Қартайған шағымда жалғыз қалдым демеймін, мемлекет көмек беріп жатыр. Екі әлеуметтік қызметкер 10 жылдан бері қамқорлық танытып келеді, деді Сәния Файзуллина. Рамазан айын қатылар мен келген үшін Алла тағалам сізге бақытты болсын. Балаларыңыз игілігін көріңіз, есен сау жүріңіз, қайда барсаңыз да Хызыр Фатима разиаллаһу жолдаш болсын сізге. Амин. Жаман адамнан, жаман кісіден жырақ жүрсін, айтаур есен сау жүріңіз. Осы кісіге қызмет істеп жүргеніме 10 жыл болады. Екеуміз бір үйдің адамымыздай, анамыздай. Енді мына акиматқа осындай жалғыз басты аналарымызды сыйлап осындай ораза айына беріп отқан көмектеріңізге мыңда бір рахмет. Өткенде де маска беріп бұл кісілерді қуантып отырмыз. Валентина Моисеенко ұл қыз тәрбиелеген ана, алайда қазір жалғыз тұрады. Украин қызы Мәртөк ауданының 1-ші май ауылында туып өскен. Алматы, Мәскеу қалаларында жоғары білім алып, туған жері Ақтөбе облысына өзі қызметке сұранған. 1996 жылы Ақтөбе облысы бойынша мемлекеттік тергеу комитетінде қызметтік қылмыстарды тергеу бөлімінің басшылығына зейнеткерлікке шығады. Өңірдегі Оксана Украин ұлттық мәдени орталығын басқарды. Алдымен мемлекетімізге рахмет айтуымыз қажет, көмек беріп жатыр. 42.500 теңгеден қаржылай аударды. Енді міне коммуналдық төлемдерді де қарастырды. Қазір тұрғындар үйде болып сақтық шараларын ұстануы қажет. Мен күнде балаларыммен телефон арқылы сөйлесіп тұрамын. Таңертең ұлым, содан кейін қызым телефон шалып жағдайымды сұрайды. Сіздердің саулықтарыңыз елдің байлығы. Біз біргеміз акциясы аясында қарттарға көмек одан әрі жалғасады. Бір апта бұрын мұндай қайырымдылық 100-ге жуық мүгедек балаға көрсетілді. Еске сала кетсек, төтенше жағдай жарияланып, тұрғындар оқшаулануға мәжбүр болған кезде облыс әкімі Оңдасын Оразалин өңірдегі кәсіпкерлер мен еріктілерге үндеу жариялаған болатын. Үндеуді қабыл алған жергілікті кәсіпкерлер еріктілердің көмегімен қажетті азық-түлік пакеттерін дайындап, мұқтаж адамдарға таратып жатыр. Гүлнара Шолшанова, Ерлан Мұқан, Аманжол Айтмағанбетов, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.